Жалпы жер бетіндегі жұмақ қайда? Тірі адам үшін жұмақ та, тозақ та оның санасында. Қиналыс та, рахат та оның санасында, миында. Қалай күн сайын жадырап, әр бір атқан таңға қуанып, өткенге өкінбей, болашақты уайымдамай, ешкімге ренжімей, ешкімге өкпелемей, өзіңді де кінәламай, тағдырыңа налымай, жадырап, жасампаз жан болып, бақытты болып өмір сүруге болады. Ол үшін мына мен көрсеткен қарапайым үш қағиданы есіңізге сақтап, және де күн сайын істеп жүрсеңіз, сіз сол бақытқа кенелетін боласыз. Сіз өзіңіздің жаныңызда өзіңіз жұмақ орнататын боласыз. Бірінші қағида. Күнде таңертең оянған кезде, әрине тірі оянсаңыз, сіз тірі оянғаныңызға, Алла Тағалаңызға алғыс айтыңыз. Өйткені жер бетінде бір сөткеннің ішінде 250 мыңнан астам адам о дүниелік болады екен. Біреу жас, біреу орта жаста, біреу кәрі, біреу апаттан, біреу аурудан, біреу жасы жетіп, өмірден озып жатыр. Ал сіз тірісіз. Сондықтан таңертең оянған кезде өзіңіз ұстаңызда, «Я Алла Тағала, бүгінгі таңды аман есен көргенім үшін рахмет, алғыс» деп қуаныңыз. Соны кейін өзіңіздің жақын адамдарыңыз бәрі аман ба? Соны еске алыңыз да, ол үшін тағы бір рет алғыс айтыңыз. Соны кейін күндіз әр уақыт сағатқа көзіңіз түскен сайын, міне сағат 12 болды, мен әлі тірімін. Сағат, кешкі сағат 6 болды, мен әлі тірімін деп алғыс айтып үйреніңіз. Адам шынайы жүрегімен алғыс айтқан кезде, оның тәнінде 1200 биохимиялық процестер жүре бастайды. Дәл сол уақытта. Сол кезде адамда бақыт гормоны пайда болады. Сіздің тәніңіз сауыға бастайды. Сіздің тәніңіз сізді сауықтыратын белоктер өндіре бастайды. Сондықтан бірінші қағида, таңертең тұрған кезде, сағат таңертең айталық сіз 6:00-де ояндыңыз, мен тірімін деп, әрине тірі оянсаңыз. Соның кейін сағат 9:00-да көр есіңізге түсті, тағы да айтасыз, сағатты көрген сайын, мен әлі тірі жүрмін, күнде тірімін де. Күндізгі сағат 4:00-де 16:00-де көрдіңіз, сағатты сол кезде әр сағатты көрген сайын өмірдің әр сәтіне қуана біліңіз. Тірі болсаңыз әрине. Ал өліп қалсаңыз сізге реніш жоқ. Екінші қағида. Сіз сыртқы әлемге әсер ете алмайсыз. Ауа райына әсер ете аласыз ба? Жоқ. Мемлекеттің саясатына әсер ете аласыз ба? Жоқ. Мемлекеттің әлемнің экономикасына әсер ете аласыз ба? Жоқ. Біреудің мінез құлқына әсер ете аласыз ба? Тіпті балаңыздың мінез құлқына, жұбайыңыздың мінез құлқына, оның сөзіне, ештеңесіне әсер ете алмайсыз. Солай ма? Олай болса, егер сіз оған ештеңеге әсер ете алмасаңыз, сізге де ештеңеге әсер ете алмауға тиіс. Егер де сіз бірдеңеге әсер ете алсаңыз, оны жөндей алсаңыз, онда уайымдап ештеңе керегі жоқ. Алыңыз да жөндеңіз. Мысалы, бақшаңызды қарам, шөп өсіп жатыр. Көлігіңіз бұзылып жатыр, бір денсаулығыңыз болмай тұр, әсер ете алсаңыз, уайымдап не керек? Іс-әрекетке көшіңіз. Егер әсер ете алмасаңыз, онда уайымдағаннан не пайда? Осы жағдайда мен тас шабаланы еске түсіремін. Тас шабала аспанда ұшып жатқан бұлтты айтады, қолымен олжынсын олай, бұнысын былай серпіп тастапты дейді. Ертегіде ауа райы жаңбыр жаумау үшін. Әрине ол ертегі ғой, мүмкін емес. Солай ма? Сондықтан екіншісі де тас шабаланы алыңызда, мен тас шабала сияқты сыртқы жағдайларға әсер ете алмаймын. Ол маған мен оған әсер ете алмасам, ол да маған әсер етпеуге тиіс, дейсіз. Сіздің ауа райыңыз өзіңізде. Көп адамдардың көңіл күйіне, эмоциясына не әсер етеді? Мемлекетте болып жатқан жағдай. Болмаса, бір адамның айтқан сөзі, оған ренжігені, оны сыртынан өсек айтқаны. Болмаса кейде ауа райына ренжиді кейбіреу. Той, мына күн
аспан тесіліп кетті ма, жаңбыр тоқтамай қойды ғой. Биыл суық болды ғой деп. Болмаса біреу көшеде кептеліс кашолына. Сіз оның еш қайсысына сіздің ықпалыңыз жүрмейді ғой. Оның ренжи бергеннен сіз өзіңізге ауру шақырғаннан басқа, өзіңіздің көңіл күйіңізді түсіргеннен басқа ештеңке өнбейді. Келісесіз бе? Сондықтан күн сайын жасампаз жағдайда жүру үшін сіз екінші қағиданы естен шығармаңыз. Мен мына сыртқы жағдайға әсер ете алмасам, ол біреудің мінезі, мемлекеттің жағдайы, ауа райы, саясат әсер ете алмаймын. Әсер ете алмасам, ол да маған әсер етпеуге тиіс деген қағиданы санаңызға сіңіріп, осыны түсініп, осыны заңдылық ретінде қабылдасаңыз, сіздің көңіл күйіңіз әрқашан жадырап жүретін болады. Сіз әрқашан жадырап күліп жүретін боласыз. Мына жерде де сіз әрқашан жадырап күліп жүретін боласыз. Таңертең қуандыңыз. Мында да таңертең қуанышпен тұрасыз. Келісесіз бе? Үшінші, сіз біреудің айтқанын сөйлеп, біреудің айтқанын істеп, мысалы, мынандай киім ки дейді, анадай тамақ іш дейді, соны істейсіз бе? Болмаса біреудің айтқанын ойлайсыз ба? Әрине ойламайсыз, сіз еркін адамсыз да? Не ойлағыңыз келсе, соны ойлайсыз. Не айтқыңыз келсе, соны айтасыз. Не істегіңіз келсе, соны істейсіз. Не кигіңіз келсе, соны киесіз. Қайда барғыңыз келсе, сондай барасыз. Солай ма? Ешкім сізге неге мұны ойлайсың, неге мұны айтасың, неге мұны істейсің, неге мына жаққа бара жатырсың, неге мынандай тамақ ішіп жатырсың деп ешкім сізге ренжуге тиіс емес. Келісесіз бе? Дәл сол сияқты. Енді сіз неге біреуге, неге сен мынандай ой ойладың? Неге сен мынандай сөз айтып жатырсың? Неге сен мынандай іс қылық айтып жатырсың деп ренжуге ешқандай хақыңыз жоқ. Сіз де еркін адамсыз, ол да еркін адам. Осы жерде мына жолды еске алайық та. Екі бағытты жол. Бір жол былай қарай кетіп бара жатыр, бір адамдар былай қарай кетіп бара жатыр. Не? Сіз былай қарай кетіп бара жатқан адамсыз. Былай кетіп барасыз. Мына бір адам былай кетіп бара жатыр. Бұл сіздің жұбайыңыз болуы мүмкін, балаңыз болуы мүмкін, әкеңіз, шешеңіз болуы мүмкін, досыңыз болуы мүмкін, жұмыстағы әріптесіңіз болуы мүмкін, асханадағы бір даяшы болуы мүмкін, таксист болуы мүмкін. Ол еркін адам ба? Еркін адам. Сіз оған, әй айналайын, неге бұлай кетіп бара жатырсың? Неге мынандай ой ойлайсың? Неге мынандай сөз айтасың? Неге мынандай киім киесің? Неге мынандай іс-әрекет істейсің деп айтуға хақыңыз бар ма? Жоқ. Ол еркін адам. Оның да сізге айтуға ешқандай хақысы жоқ. Келісесіз ғой? Сондықтан ешкімге ренжімеу үшін оның ешқандай сөзі, ойы, іс-әрекеті сіздің көңіл күйіңізді бұзбау үшін сіз осыны қабылдауыңыз керек. Адамдар екі бағытты жолмен кетіп бара жатыр. Әркім өз жолымен, өз тәрбиесімен, алған тәрбиесімен, алған білімімен, өзінің бойындағы ата-анасынан берілген, болмаса тәрбиеден берілген мінез құлқымен өзінше әрекет істейді. Маңайыңыздағы адамдардың бәрін тәрбиелеу, тура сіздің ойлағаныңыздай ойлауы, сіздің ойлағаныңыздай әрекет істеуі сіздің маңдайыңызға жазылған міндет емес. Сондықтан үшінші сіз нәрсені қабылдай алсаңыз, сіз әрқашан күліп жүретін боласыз. Әрқашан күліп жүретін боласыз. Осы үш қағиданы тыңдап қана емес, естіп, мен қандаймын, мен күн сайын таңертең тұрғанда өзімнің тірі жүргеніме, денім сау екеніне қуанамын ба? Тіпті денім сау болмаса да тірі екеніме, әрбір жұтқан ауаға, әрбір сәтке қуана аламын ба? Алғыс айтып жүрмін ба деп. Бірінші, осыны ойлаңызшы дәл қазір. Сіз қанша адам өмірден өтіп жатыр? 250 мың, ширек миллион адам бір ақ күннің ішінде жоқ болды. Оның ішінде қайталап айтайын, жасы да кәрісі бар. Сіз қуанып жүрсіз ба? Дәл қазір ойланып көріңізші. Екіншісі, сіз бүгін кеше сырттағы біреудің мінезіне, жағдайға, әлемдегі жағдайға, мемлекеттік жағдайға, қоғамдағы бір жағдайға, бұзылып жатқан көлігіңізге, істемей жатқан телефоныңызға, басқа бір жағдайға ренжіп көңіл күйіңіз түсті ме? Ол көңіл күйіңіз түскен кезде сіздің ол тікелей денсаулығыңызға әсер ете бастайды. Аурудың 80-90% осы мына жаман ойлардан, реніштен, өкпеден.
Olay bolsa bunu toktatınız. Siz buğan əsir et almaysız. Sizin bırak milletiniz var. Jasampaz can bolup her kaşan jadırap külüp jürü. Sol kezde sizin dininizde sau bolar. Sizin istegen sizinizde onğa basar. Sizde adamlar jaksı göre bastay. Jadırap jürgen adam kim jek köre? Sizin özgörtetin, sizin ıqpal etetin bırak adamınız var. Ol kim deseniz, aynanın altına barsanız, onu köres. Ol özünüz. Siz əvel otbasınızğa tek qane jeke basınızdın ülgüsümen qane əsir etip tərbiyele alasız. Jasampaz jan bolıp jürgeninizdi men qalaymın. Her qaşan jadırap jürüngiz. Osı üç qağidanı tıngdap, oy eligenin ötküzüp, sanağınızğa sıngırıp, jäne ömürde istep, üyrenip, adetke aynaldırsanız, siz jan jağına nur şaşıp jürgen jasampaz janğa aynalasız. Eğer menin osı aytqan bugünkü kengesim sizge ınasa, layık koyup astına komentari jazıp umut ketpeñiz. Siz ömürde osı kağıdamen ömür sürdürsüz ba? Jok, osı üç kağıdağa mülde teris kağıdalarmen ömür sürüp jürsüz ba? Köñiliñiz tüsüp, jağdaylar sizge äsir etip, adamdarmen karım-katnasıñız şilenisüde mi? Jäne de kimge jaksılık oylaysız? Kimniñ jasampaz jan, bakıttı jan bolan kalaysız? Solarga osı videonu tarata jürüñiz. Келесі видеоларда кездескенше, сау, сәлемет болыңыз.